Ресейдің Уфа қаласында бейне байланыс бойынша екелдің башыларының қатысуымен Қазақстан мен Ресейдің 20-шы өңір аралық ынтымақтастық форум өтті. Пленаралық отырса солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов сөз сөйлеп, аймақ аралық ынтымақтастықтың маңызды тұстарын атап өтті. Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары үкімет аппаратының басшысы Ғалымжан Қойшыбаев, солтүстік Қазақстан облысы әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов және облыс әкімдері Башқұртстан Республикасын басқару орталығымен ұлттық білім орталығының жұмысымен танысты. Форум алаңындағы Ғауез Нұрмұхамбетов Омбы облысының губернаторы Виталий Хоценкомен кездесіп, ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Солтүстік Қазақстан облысы әкімдігі мен Омбы облысы үкіметі арасында меморандумға қол қойылды. Құжат сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық, әлеуметтік, мәдени салалардағы халықаралық және сыртқы экономикалық байланыстарды нығайтуға бағытталған. Бұл шекаралас өңірлер арасындағы әріптестік қатынасты нығайтып, ынтымақтастық үшін жаңа мүмкіндіктер ашады. Солтүстік Қазақстан облысы әкімі Уфа қаласындағы алға арнай экономикалық аймағындағы ультрадекор зауытында болды. Бүгінгі таңда ағашты терең өңдеу зауыты жылына 1,16 миллион текше метр өнім өндіретін ОСБ және ДСП панельдерін өндіру бойынша Ресейдегі ең үлкен зауыт болып табылады. 200 гектар аумақты алып жатыр. Зауытта 300 адам жұмыс істейді. Австриялық компания біздің облыста бағдарланған тақталар шығаратын дәл осындай кәсіпорын ашуды жоспарлап отыр. Өңір басшысы инвестормен перспективалық жобаны жүзеге асыруға қатысты мәселелерді талқылады.